Аймақта ауыл ел бесігі, қуатты өңірлер елі дамуының драйвері бағдарламасы аясында қолға алынған шаралар дегі ауқымды. Мәселен, Өскеменде бұл шоу жөндеу жұмыстары көшелерді жарықтандыру ісі қарқынды. 1,5 миллиард теңгеге шоу қаржыға үш жоба іске асырылуда. Өскемен қаласының тұрғын үй коммуналдық шаруашылық бөлімі бүгінде электрмен жабдықтау желілерін салу бойынша жалпы сомасы 1,5 миллиард теңгенің үш жобасын жүзеге асыруда. Бүгінгі таңда бастау алған жұмыстардың 90% орындалды. При полной реализации данных проектов. Бағдарлама аясында Ахмер ауылы және Светош Звездный саяжай кооперативтерінің 4300 тұрғыны үздіксіз электр қуатымен қамтамасыз етіледі. Бұл жоба шеңберінде 1960 тірек орнатылып, 18 қосалқы трансформаторлар қойылды. 82 шақырым жерде электрмен жабдықтау қарастырылған. Бүгінгі таңда бір учаскеде құрылыс монтажы жұмыстары аяқталды. Қалған екі учаскенің құжаттары әзірленіп жатыр. Бұл аудандардағы үйлерді кезең-кезеңмен электр желісіне қосу жоспарланған. Ал базовая көшесін жаңғырту жұмыстары жүргізілуде. В текущем году у нас екі үлкен жоба аясында базовая және Алматы тас жолына шығатын көшелерді қайта жаңғырту қолға алынған еді. Базовая көшесіндегі ретке келтірілген аумақ 1800 метрді құрайды. Бүгінгі күні жер төсемін орнату, қиыршық тас салу, көшені жарықтандыру, тректеріне арналған іргетастар мен жиектастар орнату жұмыстары аяқталды. Қазан айының соңына дейін қолға алынған бастаманы аяқтауды көздеп отырмыз. Қаладағы Қабанбай Батыр көшесінің тұсындағы трамвай жолдарын және Мызы көшесіне дейінгі съездерді қайта жаңғырту істері де қолға алынған. Также в рамках программы мердігермен шарт жасалды. Өткен жылдың маусым айында Қабанбай Батыр көшесінен Мызы көшесіне дейінгі жолдарды жөндеу жұмыстары басталған еді. Ұзындығы 1 шақырымнан асатын трамвай жолдары жаңғыртылды. Жыл соңына дейін осы учаскедегі жұмыстар аяқталады. Жоба аясында қолға алынған аймақтағы іргелі жұмыстар әлі де жалғасын табады. Жергілікті билік өкілдері нысандар тұрақты бақылауда екенін айтады. Фатима Тілханқызы, Мирас Хатұлы, Алтай, ақпарат.